Жастардың пікірі тыңдалып, көзқарасы ескерілет. Бүгін облыс орталығында парасаттылық сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастырудың негізгі тетігі тақырыбында пікірсайыс өтті. Дебат барысында студенттер жеңісінен жалғасқан парақорлықпен күрестің жаңа тәсілдерін айтып, өз ойларын ортаға салды. Болашақта жастар ұсынған идеялар бармақ басты көз қыстылық жайттарының алдын алуда қолданылмақ. Сегодня, несмотря на то, какие у нас будут тяжелые и суровые наказания, например, в Китае есть смертные казни и так далее, но там каждый год огромное количество людей подвергается смертным казням, наказаниям и так далее. Почему? Потому что они сегодня понимают этот риск, и они все равно идут на этот риск. Тогда возникает вопрос, как бороться с коррупцией. Адамды қанша жазаласа да, ол паралауды тоқтатпайды. Ең алдымен халықтың сана сезімін өзгерту қажет. Дебатқа қатысушылардың барлығы осындай пікір білдірді. Жемқорлықтың ел экономикасы мен азаматтардың өміріне қандай зиян келтіретінін түсінген жаңғана, жең ұшынан жалғасқан жегі құрттың жолын кесалады дейді қатысушылар. Наша сегодняшняя тема это... Бүгінгі тақырып жемқорлықпен күрес. Біз көптеген елдің бармақ басты көз қысылыққа қарсы қолға алынған тәжірибесіне шолу жасап, олардың артықшылықтары мен кемшіл тұстарын талқылаудамыз. Керісі пішкен тон келте болмас дегендей, мұндай өзекті мәселелерді жан-жақты қарастыру қажет. Рүстем Арманов дебаттарға оқушы кезінен қатысады. Бүгінде оның тәжірибесі мол, оқығаны, білген түйгені көп. Жергілікті антикор орталығының өкілдері бүгін осындай білімді жастардың басын қосып, олардың пікірлерін тыңдауда. Алдағы уақытта жастар ұсынған тың идеялар жемқорлықпен күрес жұмыстарында пайдаланылады. Жастар осы сыбайлас жемқорлықпен іс-қимылды қазір уақытта қалай түсінуде, оның негізгі жаңағы тетіктері, механизмдері қандай, сонымен қатар жалпы қандай олардың пайымдауынша қазір пікірлеріне қарағанда біз оларды ескеріп болашақта мысалға әртүрлі ұсыныстар жасаған кезде оларды біз ескеретін боламыз. Біздің өңірдің жастары белсенді, көптеген жаңағы сауалнамаларға қатысып отырады, өздері университет, колледж және мектептердің саналы ұрпақ, адал ұрпақ клубтар бар, олардың өздерінің жеке жоспарлары бар. Біз барлық шараларға қатыса алмаймыз, бірақ дегенмен де жаңағы сайысты жүргізетін орын болғандықтан оларды жаңағы жинастырып бір қорытынды шығарамыз жылдың соңында. Шара соңында қатысушыларға сертификат пен арнайы сыйлық табысталды. Айта кеткен жөн, қазіргі күні өңірлік білім мекемелерінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің қолдауымен ашылған түрлі клубтар бар. Оның аясында өскелең ұрпаққа парақорлықтың зардаптары туралы түсіндіріліп, түрлі іс-шаралар ұйымдастырылады. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.